Видео бастамастан бұрын IT Monster деген каналға тіркеле кетейік. Бұл арнада өте күшті деген видеолар шығады, және де қазақ бауырымызды қолдап кетейік. Давайте оның подписчик санын 50-ге жеткізіп тастайық. Бүгін сіздерге мен GreenVix серверіне қалай регистрация жасау керектігін үйрететін боламын. Серверге кірген кезде мына жерді басамыз. Сосын жазамыз. Сызықша, ағылшынша R. Сонан соң өзіміз пароль ойлап табамыз. Сонан соң оны қайталаймыз. Өзіңіз ойлап тапқан парольге ағылшынша сөз жазу керек болады. Және оның қасына цифрларды қоссақ болады. Сол кезде GreenVix серверіне кіруге оңай болады. Мінекей бізде GreenVix серверіне кірді. Енді ойнай берсеңіз болады. Skywars-қа, Bedwars-қа және де басқа да ойындар бар.